Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші сынып оқушылары. Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Здравствуйте, уважаемые ученики 5 класса. Это урок казахский язык. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өнер, білім бар жұрттар. Тема сегодняшнего урока – творчество и наука для всех народов. Открываем в учебнике страницу 66-67 и познакомимся с новыми словами. Жаңа сөздерді жаттайық. Арба, телега, дүние кезу, странствовать. Открываем в учебнике страницу 67, 4 задание. Но перед этим на 66 странице откроем первое задание бірінші тапсырма. Суретке қара, посмотри на картинку, рассмотри картинку. Автор туралы берілген мәліметтерді оқы. Прочитай сведения об авторе. На картинке изображен Ыбырай Алтынсарин. Ыбырай Алтынсарин 1841-1889 жылдары өмір сүрген қазақтың аса көрнекті ғалым педагогы, жазушы, этнограф, қоғам қайраткері. Ыбырай атақты Балғожа бидің немересі. Ол бала кезінен білімге, өз бетінше оқып білуге бейім болды. Ыбырай Орынбор қаласында ашылған орыс қазақ мектебінде оқыды. Ол орыс халқының білімді адамдары мен жиі араласты. Өз халқыма пайда келтірсем деген арман жас Ыбырайдың өмірлік кредосы болды. Қарапайым, әрі еңбек сүйгіш Ыбырай өз арманына жетті. Ыбырай Алтынсарин қазақ балаларына арнап мектеп ашты. Алғаш рет мектеп оқулығы мен хрестоматиясын дайындады. Балаларға арнап өлеңдер, шағын әңгімелер жазды. Ыбырай Алтынсарин родился в 1841 году в Аракарагайской волости, Николаевский уезд, Тургайская область, и умер в 1889 году. Это казахский педагог, просветитель, писатель, фольклорист, общественный деятель, ученый-этнограф, автор казахских учебников. А теперь прослушаем стихотворение на странице 67, 4 задание. Мәтінді тыңда, өлеңді мәнерлеп оқы. Өнер, білім бар жұрттар. Өнер, білім бар жұрттар, қастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны мың шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді. Отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмеген де танықтай. Бізде бекер жатпалық, осыларға таныспай. Ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көк шөптей, жаңа өспірім достарым, қатарың кетті-ау алысқай. Ұмтылыңыз, қалыспай. Біз надан боп өсірдік, иектегі сақалды. Өнер жігіт көркі деп, ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім батам. Переведем это стихотворение на русский язык. Познание помогло людям построить замок из камней, позволило людям получить быструю весть из мест с расстоянием в 1 месяц,
Повозка без лошади смогла пройти расстояние в 1000 километров за 1,5 дня, позволила людям летать словно птицам, а работу, которую выполняет скот, передали воде и пламени. Готовят еду без дров, делают напитки без воды, в море плавают словно рыбы, объездили мир не уставая. Тем, кто знает, это все ясно, а незнающим неизвестно. И мы не будем сидеть просто так, не узнав этого всего. Мастерство лошади не узнать, не участвовав в бойге. Мои юные друзья, колыхающиеся словно молодая трава, ваш круг ушел далеко вперед. Стремитесь и вы, не отставая. Мы были неучами, отрастив бороду, не учли пословицу, что искусство красит юношу. Если не мы, то есть вы. Я благословляю вас, мои друзья, на которых я возлагаю надежду. То есть в этом стихотворении говорится, что, имея знания, люди из камней воздвигали и воздвигают до сих пор здания. Люди получают сообщения, письма с далеких мест. Люди открывают какие-то изобретения, открывают научные открытия, и все это благодаря знаниям. И даже если мы были когда-то неучами, потому что было мало знаний, то сейчас есть школы, в которых вы получаете образование. И автор Абраил Тансарин верит в подрастающее поколение, верит в молодежи, что молодежь откроет свет науки, молодежь будет стремиться к знаниям, и благодаря этому сделает свой народ богатым и счастливым. А теперь выполним 5-е задание. 5-ші тапсырма. Мәтіндегі қою әріппен жазылған сөздерді аудармасымен дәптеріңе жазып ал. В тексте вы видите некоторые слова выделены жирным шрифтом. Қою әріппен жазылған сөздер. Вот эти слова нужно выписать в тетрадь и с помощью переводчика либо словарей перевести, перевод записать в тетрадь. На этом урок заканчивается. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатты болыңыздар. До новых встреч, ребята. Всего вам хорошего.